мынаны жауып тастайын. Сендерге no файл. Close. Файл. Open new one. Чық чық. Save. Ағылшынша арасын сөйлесіп отырайық. Ағылшынша капец как үйрену керек. 4-1. Бермеймін. По идее, я максимально выбирал казахские группы. Мен айттым, маған қазақша беріңдерші дедім. Неге десе, сол дедім. Жоқ, ағылшынша мен наоборот, ағылшынша маған түсіндірген оңай. Біз лицейді бітіргенбіз анау. Но маған қазақша группа керек дедім. Ана мұйтта істедің ғой до этого. Мұйтта тек қана ағылшынша группа алады ғой. Не істейміз? Цикл деген нәрсе жерде. Цикл деген нәрсендер жабада чуть-чуть өтіпсіңдер. Бірақ мен оған қарамаймын. Маған пофиг. Иә, с нуля үйретемін. Өйткені біз отдельное государство деп па. Так, мен бір код жазайын, сол кодты максимально түсіндірейін. Не болса да, ай тең бір дейін, ай тең, там, мысалы, бес дейін, ай плюс плюс дейін. Тоже, бірақ команда болса, циклдың ішінде бірақ команда болса, скобканы ашып қажет емес. Можна ашпай қойға, мысалы, сияу. Там, сәлем дейік. А если көп команда болса, или бір командаға даже ашырса болады, или екі, или үш команда болса, бейт ашу керек. Тура ифтің нәрсесі ғой. Это понятно, да? Екі или более команда обязательно ашасын, бір команда болса, өзің білесің, ашасын, ашпайсын. Мынаны алайық та, не істейтінін көрейік. Бірінші. Бес рет сәлем деп айтады. Бес рет сәлем деп жазады. Енді қалай жұмыс істейтінін бір түсіндіріп жіберейін. Print screen. Сендерге де осы детально түсіндірген шығар, ана Java-да, For-ды, иә? Қойшы, Java-да ма? Сен Ілиясаға емессің бе? Ілиясаға невозможно түсінбей қалған. Жоқ, мына кімдерді айтам. Қалай Ілиясаға түсінбей қалдыңдар? Unreal. Жолда болған. Ситуацияңдар? Сендер Ілиясаға айтып болғандар түсіндір ғой? Нормально? Енді менен түсінбесеңдер, білмеймін. Увольняйтесь. Так. Короче, смотрите, if-тің ішінде сендер бұрында жазаттар, if-тің ішінде тек қана шарт жазу керек еді кезінде. For-дың ішінде тек қана шарт емес, for-дың ішінде аш үш нәрсе жазу керек. Міне точка запятой, точка запятой, мына жерге бір нәрсе жазасың, мына жерге, мына жерге. Аралары точка запятоймен бөліну керек. Иә? Енді не жазу керек көрейік. Бірінші мына жерге первым. Просто айнымалыны, бір айнымалыны құру керек, создавать ету керек и бір мән беру керек, бастапқы мән беру керек. Ол айнымал обязательно ай деп аталып қажет емес. Любой а десеңдер а бола береді. Онда мынаның бәрі а болып кетеді. А болып кетеді. Просто ай деп үйреніп қалғанбыз. Циклға біз ай деп атап үйреніп қалғанбыз. Окей? Сонда мына жерге тупо бір айнымал керек. Ол айнымалға бастапқы мән керек. Теперь вопрос другой. Айнымал не үшін керек? Айнымалы циклды басқарады. Осы айнымалыға қарап цикл жұмыс істейді. Қазір оғасыңдар неге? Окей? Ол айнымалы циклды басқаратын айнымалы сол үшін керек. Орысша счетчик деп айтамыз біз, счетчик. Циклды бүйтіп санап отырады, цикл қанша жұмыс істейтінін басқарып отырады, короче. Управлять етіп отырады. Ай дедік, тең бір дедік. Не обязательно бір, любой сан беруге болады. Мен просто бір деп көрсетіп отырмын. Бір дедік, бастапқы мәні. Бірінші мынау орындалады. Айнымалы құрылады, оған бір мән беріледі. Все, поняли. Екінші сендер шартқа барасыңдар. Порядоктар жазып отырмын. Бірінші мынау орындалады, екінші мынау орындалады. Шарт. Мынау кәдімгі шарт, сендер if-қа жазатын шарт секілді. Просто мына шарт не білдіреді? Мына шарт пока true болып тұрған кезде цикл жұмыс істей береді. Шарт true ма цикл жұмыс істейді? Шарт true ма цикл жұмыс істейді? Қай кезде шарт false болып қалады, цикл өшіп қалады, цикл бітеді. Осы ма? Пока емес. Условие true дейді, цикл работает. Условие true болып тұрған кезде цикл жұмыс істейді, жұмыс істейді. Условие false болып қалғанда цикл өшеді. Ұқтыр ма? Осы мынау true болып тұрса, мысалы да қазір шығара берейік сразу. Содан кейін давайте айтайын. Мынау true болса, циклдың ішіне кіресіңдер. Циклдың іші деген ол мына жерден басталады, мына скобкадан басталады, мына скобкадан бітеді. Осы екі скобканың арасында жазған нәрсесінің бәрі циклдың іші деп саналады. Тело циклы дейді. Циклдың қарны деп. Циклдың іші. Мынау true болса, циклдың ішіне кіресіңдер де, циклдың ішінде не бар, бәрін жасап шығасыңдар. Бізде қазір бір ақ команда тұр. По идее, көп нәрсе жаза беруге болады. Сопканың арасында жазсаңдар болды. Соң циклдың ішіндегі заттың бәрін орындайсың, ана үште қояйын, циклдың ішін үшінші орындайсың. Бәрін орындап болғаннан кейін мынаған жетесің ғой. Циклдың аяғына дейін жеткенде уже мынаған келесің де мынаны орындайсың. Ай плюс плюс орындайсың. Ай плюс плюс деген айды өзгерту. Ай счетчик қой бізде ай деген. Ол бір нәрсе өзгеріп отыру керек. Өзгермесе
өзгермесе никогда цикл бітпейді. Біз айды как-то өзгерте отыру керекпіз. Енді i++ деген не деген сөз? i++ деген одно и то же, что i тең i+1 деген сөз. Мысалы, i бізде 1 болып тұрма? i++ деген i2 болып кетеді. i++ деген i3 болып кетеді. О қалай болады мысалы? i бізде 1 болып тұрса қараңдар. i бізде 1 қой, i тең 1, i бізде 1 болып тұр қазір. 1 плюс 1 болады да, но 2 болады да, 2 обратно i-ға жазылады. Осы ма? Сонда i 1-ге өседі деген сөз. i++ деген i 1-ге өседі деген сөз. То есть былай да жазуға болады, былай да жазуға болады. Мына жерге прямо мына жазып қойсаңдар да болады, без разницы. Еще үшінші виді бар, осының үшінші түрі бар. i плюс равно 1 деген түрі бар. Үшеуі де бір нәрсені істейді, i-ды 1-ге өсіреді. Осы ма? Просто екеуі екі шеттегі укороченный вариант, қысқа варианттар. Айды 2-ге көбейту, айды 1-ге емес, 2-ге көбейту керек болса, 2-ге үлкейту керек болса. Онда былай жазуға болмайды, i плюс 2 деп жазуға болмайды. Онда тек қана, мына екеуін ғана жаза аласыңдар, типа i тең i плюс 2 деп, немесе i плюс равно 2 деп жазуға болады. Бірақ былай жазылмайды. Мына түр тек қана 1-ге ғана үлкейту үшін ғана. То же самое, азайту то же самое. I минус минус деп жазуға болады. Ол одно и то же, что i тең i минус 1. Ол одно и то же, что i минус 1 тең 1. Бірақ 2-ге азайту керек болса, онда или 3-ке, например, онда былай жазуға болмайды, тек қана ой, тек қана i тең i минус 3 мысалы, немесе i минус равно 3 деп жазу. Осыны ма? Вот так жасайын, сендерге соны жіберемін. Принт жасауға болады, принт скрин, бірақ мен WhatsApp ашып тұрған жоқпын өзіне. Бұт кетпей жіберу керек, қосу үшін сендерге бүйте салайыншы. 66 ма? 71 ма? 71. Скобка жасап қойсын дейді 71. Дадам, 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 дадам. Потом, андай болады ғой. Андай болады ғой, мысалы, плюс-минус понятна ғой. Енді көбейту деген нәрсе бар ғой. Плюс-минус понятна, былай жазға болады, немесе былай жазға болады. Мынау бірге үлкейту, бірге азайту. Былай, былай жазуға болмайды. Ай көбейту, көбейту деген нәрсе жоқ. Өйткені бірге көбейту деген түк смысл жоқ, бірге көбейту деген түк өзгермейді. Сол үшін тек қана былай жазасың мысалы. Екіге көбейту керек болса, ай тең, ай көбейту екі дейсіңдер, немесе ай көбейту тең екі дейсіңдер. Ай көбейту тең екі дейсіңдер. Окей? И бөлу то же самое. Ай тең, ай бөлу екі дейсіңдер, немесе ай бөлу тең екі дейсіңдер. Окей? Все, мынаны поняли. Енді мынау қалай жұмыс істейді қарандар. Ұқтыңдар ма? Бірінші мынау жұмыс істейді. Потом шарт. Шарт тру болған кезде ғана, тру болса ғана циклдың ішіне кіреміз. Циклдың ішіндегі заттарды істейміз. Пока бір команда болып тұр. Циклдың аяғына дейін жеткенде i++ орындаймыз. i 1-ге өседі. И так далее. Мысалы, давайте қайтадан бастайық. i басында 1, мынау мынадан бастадық. i тең 1 болды. 1 5-тен кіші ма, тру ма? Тру. Ішіне кірдік, сияу сәлем дедік. Дұрыс па? Тру болғаннан кейін ішіне кіре алдық, сәлем дедік. Сәлем деп бір көрдік, иә? Бір рет шықты сәлем деген сияу. До конца жеттік, i++ дедік, i қанша болып кетті? Дұрыс па? 2 болды. 2 5-тен кіші ма, тру ма? Тру қайтадан кірдік, значит. Дұрыс па? Тру болса кіре бересің. Кірдің, қайтадан сәлем дедің. До конца жеттің, i++. 3 5-тен кіші, қайтадан кірдің, сәлем. Осылай. До конца жеттің, i++ 4. 4 5-тен кіші, сәлем. Мен жаза берем, маған қиын емес. i++ 5. 5 5-тен кіші немесе тең болған үшін тұру береді. Тағы да бір сәлем. Но не ғой, но. Будущий сендерсің, келін болғанда. Сәлем, сәлем. Қалжынайын. 5. До конца жеттік, i++ 6 болды. 6 мына 5-тен кіші false болды, цикл бітті, наконец-то. Сонда ай арқылы біз циклды управлять етіп отырмыз, е? Е? 5 рет жұмыс істе деп. Мына жерге 50 десеңдер, 50 рет жұмыс істейді соответственно. Бірден 50-ге дейін деп түсіндір. Бірден бастап 50-ге дейін. Мына жерге бірден емес, мысалы, 3-тен баста десеңдер, 3-тен баста десеңдер. Соответственно, ол 5 рет істемейді. Ол 3-ке істейді, 4-ке істейді, 5-ке істейді, 3-ақ рет істейді. Осы ма? Ай 3 болғанда істейді, 4 болғанда, 5 болғанда істейді.
Это понятно? Цикл осы. Бірақ есеп шығарамыз, конечно. Біраз есеп шығарамыз. Сұрақтарымызды қазір сұрап алыңдар. Көбейту болғанда не өзгереді? Мысалы мына жерге. Мына жерге ма? Ай көбейту тең 2 десек, например. Ай 1 болады. Сәлем дейсің. Ай тең, ай көбейту 2 секілді ғой. Ай қанша болып кетеді? Мына 1-ді 2-ге көбейтесің де, қайтадан айға жазып қоясыңдар. 2 болып кетеді. 2 5-тен кіші, тағы сәлем дейсің. Ай тең айды көбейтілген 2-ге. Дұрыс па? 2-ні 2-ге көбейтеміз, 4 болады, қайтадан айға жазамыз. Сәлем дейміз, иә. 4-ті 2-ге көбейткенде 8 болады, уже шығармайды, 8 5-тен кіші емес. Сонда 3 рет шығар. Айси былай жазсақшы. Ай минус минус деп қойсақшы мына жерге. Бір болады сәлем. Содан кейін не болады ай? Нөл болады, иә? Азайып отыр ғой ай, ай минус минус. Нөл болады, нөл бестен кіші сәлем. Минус бір болады, минус бір бестен кіші сәлем. Бесконечный цикл болып кетеді, бесконечный. Цикл бітпейді, минусқа кетіп қалады, всегда бестен кіші, всегда көрсете береді. Сәлем, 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 сәлем. Например, народ, қарандар, бүйтсек. Байқамай минус минус деп қойдым. Сендерде часто болады ол басында. Байқамай істеп қоясыңдар, ничего страшного. И бүйтіп матрица кетеді тұр деп сәлем, тоқтамайды тұр деп, көрдің ба, түсіп баратын ма. Поняли, да? Ол бесконечный цикл. Қазақша қалай бесконечный? Шексіз цикл. Вот, енді мен біраз нәрселерді сұрап отырам бір-бірден. Хорошо, что у вас мало. Бір-бірден сұрап отырам, бір-бірден и нетеміз. Так, еще мына былай жазуға болады мысалы. А, сенен сұрайын. Серік. А? Почти. Жаңағыдай. Ақындап нетем народ. Вообще, сендерде қиын болса. Бес рет сәлемдер жазбаймыз, просто бірден беске дейін сандар жазамыз уақыт әлі өтті. Срочно білісіп отыр ма? Қыз жазып отыр ма? А? А, шығарып ал, я көріп отыр. Подсказка ма? Сразу говорю, рубежкада бәрін айтып отырмын. Объявление. Рубежка болады бір аптадан кейін, кажется, иә? Иә. А? Соткасыз дейсіз. Соткасыз еще как бы. Фигня, и так соткасыз. Мына жерге отырасыңдар, если, ну, ноутбук алып келсеңдер болады, без разницы. Біз шығарған есептерге, и сендер үй жұмысы шығарған есептерге қарауға болмайды. То есть вы должны на бір есеп аласыңдар ма, өздерің жазу керек, үйрену керексіңдер тезірек. Дұрыс па? Бір жерге қарап, бүйтіп қалай жазушы еді ана форды деп. Жоқ, болмайды. Аласыңдар да өздерің жазасыңдар. Шпоры анау мынау, короче, выкидываю этаждан. Үшінші этаждан болсын, төртінші этаждан болсын. Е? Аржан? Запомни мои слова. Шпоры болмайды. Алып келсең, қалтаңда жата берсін дейсіз бе? Жарай ма? Қалтаңда. Народ, поняли, да? Кодты өздерің жазып үйрену керексіңдер. Рубежканы обязательно. Бір 4-5 есеп берем. Бір жартысы ифқа, жартысы циклға болады. Кеттік серік деп бағдарлау үшін. Бірден 5-ке дейін санды көрсете салу керек просто. Сәлем деп емес, сандарды көрсету керек. Иә, ай тең. Зачем арғасын жазып, если бізде for қайталаушына арналған? Ай жазасыңдар, бұл пробел жазып қояйық, осылай. Сонда ай 1 болғанда 1-ді көрсетесің, иә? Дұрыс па? Ай 2 болады, 2-ні көрсетесің, 3 болады, арасында пробел қойып отырасың. Дұрыс па? Звери, звери. Бағдәулет. Понятно, да? Дамир, наоборот, 5-тен 1-ге дейін көрсету керек. Наоборот, жазамыз ба? Насобкадан бастаймыз ба? Жоқ, Дамир. Ең қиындарын сендерден сұраймыз, зерлерден. 5-тен бастаймыз.
мына цикл вообще істемейді, бірақ жаза берейік. Сияу тай да? Цикл вообще істемейді неге? Ай тең 5, 5 кіші бірден дейсінде цикл шығып қалады сразу. Условия сразу, шарт сразу фонс болып тұр. Үлкен немесе тең ба? Ала көрейік. Дұрыс ұқтыңдар ма? Ай 5 болады, 5 бірден үлкен. 5-ті көрсеттің. 4 болды и так далее. Последний 1 болады, 1 бірден не тең тұру береді. 1-ді көрсетеді, 0 болады. 0 бірден үлкен фолс бітеді цикл. Бәрі ұқты ма? Ұқты ма бәрі? Аружан? Я волнуюсь, қазір рубежка қадалып қалса не істейміз? Жоқ, қадалатын балалар бар өзінде еще. Жоқ, мына группа более-менее еще сильнее. Аз болғаннан кейін ба? Ау? 5-5? 75 минут, да? Ну, пока ты еще загружать будешь, неге, канвасха, читай, 75 минут, хватит. 4-5 есеп, 70 минут, я думаю, нормально. Жартысы оңай, жартысы средний, может, бір қиын берем. Я ружан? Келесі. Даулет. Красавчик, Даулет. Бірден 20-ға дейін тек қана тақсандарды көрсету керек. Тек қана тақсандарды көрсету керек. Если бит жасасам, ясын деп, бәрін көрсетсе де, дамир жасайды. Ой, Даулет. Несін өзгерту керек, чтоб тақсандар ғана көрсін. 1, 3, 5 деп. Тақсандар. 1, 3, 5. Екі варианты бар. Біреуі жаңағыдай, е? Сенкі дұрыс, бірақ сенкі қазір аяғында көрсетейін. Ішіне if жазуға болатын арады, без проблем. Егер... Егер бір саны осындай болса, ғана көрсетем деген секілді. Не жазылады? Если ай бізде тақ сан болса, е? Дұрыс па? Мен бүкіл сандармен жүгірем, бірақ көрсеткен кезде тек тақ сандар ғана көрсетіп отырам. Дұрыс па? Сонда ай бір болады, бір тақ болғаннан кейін ай бір көрсетесін. Ай екі болады, ай екі болғанда тақ болмағаннан кейін просто циклды бітіресін көрсетпей. Дұрыс па? Сияутқа кірмейсін. Ай 3 болады, кіресін, ай 4 болады, кірмейсін деген секілді. Дұрыс па? Дәулет, өзің ұқтың ба? Жоқ. Дұрыс па? Бірақ дамердікі более эффективный. Ол бүйтеді. Ол бүйтеді. На if керек жоқ дейді. Солай қой дамер, е? Мына жерге не деймін дейді. Бірден бастап екі ғана қосып отырамын дейді. Дұрыс па? 1, 3, 5 сразу. Зато в два раза меньше жүгіреді. Сразу екі атта отырады. Дұрыс, е? Красавчик. Дұрыс па? Келесі өз очерін біледі, күтіп отыр прям. Давай сен. Мынандай сен. Тоже бірден 20-ға дейін. Бірақ мен енді өзім енгізем, бір сан енгізем, мысалы, 3 енгізсем, бірден 20-ға дейін 3-ке бөлінетін сандардан көрсету керек. 5 енгізсем, 5-ке бөлінетін сандарды көрсетті. Короче, аны өңгі өзім енгізем клавиатурын. Аға бөлінетін сандарды ғана көрсету керек, е? Бірден 20-ға. Құтыма? Есім кім? Әлібек. Әлібек. Давай, жырт Әлібек. Асық ойлан ол. Жоқ, аны енгізем. Мысалы, инт а болады. А енгізсе, соң аға бөлінетін сандар шығу керек. Иә, тек бірден 20-ға дейін, бірақ тек аға бөлінетін сандар шығу керек. Қалай істеймін? Не деймін? Бірден 20-ға дейін, тоже жазсаймын сөйтіп. Тек қана өз айтсын. Қасындыры келет қызық есептер. Жанақ секілді, егер... Тихо-тихо, өз айтады.
А бөлінген үш па? Почему тут үш, үш деген сан жоқ, а деген сан бар? Ай бөлінсе аға. Дұрыс. Ай деген сан аға бөлінсе қалдықсыз. Онда көрсетеміз қайсын? Айды, е? Ай ғой бізде жүгіріп отырған, е? Араларында пробел бар. Көрейік. 4 десем 4 8 12 дұрыс па? 5 десем 5 10 15. Красавчик. 7 десем 7 14 қана. 1 20. Дұрыс па? Молодцы. Звери. Так, енді мөлдір. Қазір айтам, қазір айтам. Қазір айтам, мөлдірге, мөлдірге. Так, уже бәрін айтқан секілдіміз ғой, ә? Ана есептер шығара берейік пе мөлдірге өзі? Я давай шығара берейік мөлдір, сен таск бастайсың сразу. Мөлдір таск бастайды. И бірінші есеп. К и Н деген сан беріледі. К деген сан бар, Н деген сан бар. Екеуінде өзім енгізем. К, Н. Есеп. К деген санды, К-ны. Н рет көрсету керек. Оңай тұрш пак. К деген санды, Н рет көрсету керек. Жана сәлемді біз көрсеттік қой 5 рет. Енді К деген санды N рет көрсету керек. Тока мөлдір шығарды. К N керек. Сейін бірінші К, потом N енгізейік. Мөлдір ғана шығарды. Тең? Ойланды ол. N рет дегенді қалай жасаймыз циклы? N рет дегенді. Цикл N рет жұмыс істеу үшін, е? Мысал, N-ға 10 енгізем, 10 рет, 5 енгізем, 5 рет. N рет дегенді жасап үйрену керек. Подсказка от мөлдір к мөлдір. N рет деген қалай жасаймыз? А? Не знаю, тумар. Все возможно. Подсказка айтсам болады тек қана. N рет деген қалай? Иә, мына 5 рет деген былай болды, 5 рет. Но 5 рет. А бізге N рет керек. Все, подсказка бітті. Мөлдір. N рет деген қалай болады? Давай, мөлдір, ты сможешь. Я, а мында мы, значит, қайдан басталады? Дұрыс деп па? Ай, кіші немесе тең N. Дұрыс па? Бірден N-ға включитын это N рет, правильно? N 10 енгізсең, бірден 10-ға дейін сөйлеген сөз. 10 рет деген сөз. Дұрыс па? N рет не істейміз ары қарай мөлдір? Сияу, мөлдір айтады. К, бұл. К деген санды N рет көрсетеміз. Вот и все. Дұрыс па? Мөлдір жұрттың прям. Шашып тастады. Бірінші К енгіземіз, е? Мысалы, 10 деген санды 3 рет көрсет дейміз. Дұрыс па? Бәрі құтты ма? Звери. Қазір, есіңіз кім еді? Шұғыла. Шұғыла, е? Шұғыла қазір жұрттады. Екі сан енгіземіз А мен Б. А Б-дан кіші болу керек. Енгізгенде байқау керек. Бірінші кіші сан, потом үлкен сан енгіземіз. А-дан Б-ға бүкіл санды көрсету керек. 5, 10 десем, 5, 6, 7, 8, 9, 10 деп көрсету керек. 10, 20 десем, 10-дан 20-ға дейін бүкіл санды көрсету керек. Включая 10 мен 20. Есеп, байқаңыз ба? Есеп қықтыңыз ба? А-дан
Айтшы шоу. Нан мұл кетпендерсі народ. Бізге А мен Б керек, еңгізу керек деген секілді. Тек қана шоғыла. Инт ай. Молодец. Бға? Аға? Бға дедің ба? Дұрыс. Осылай ма? Плюс-плюс ба? Аз ойланы басын. Ай, адан бұға дейін жүгіреді, соны нені көрсетеміз? Айды көрсетеміз. Дұрыс па? Айды аламызда адан бұға дейін жүгіртіп қойымыз, айды көрсет отырамыз қаждырыз. Дұрыс па? Кім ұқпадынан? Бәрі құтыма? Айтындар кім ұқпады ұялмандар? Аружан, ұялма айты ұқпадым дейді. Чүй-чүй ұқпадым дейді. Сен ұқтың ба кім? Айгер. Мысалы қарандар. Йо, ұялма айты өгерек народ. Тут ағай не в дело, не в этом. Мысалы, например, үшпен бес еңгізіндер ғана, например, е? Амин ба. По сути, считай, сен бұлай жасы қойын деген секіл. Үшпен бес деміз қойын секіл. Сонда ай үштен басталады да, бірінші үшті көрсетеді, төрт болады, төрт-бестен кіші төрт деген көрсетеді, бес болады, тұру болады, бесті көрсетеді, алты болғанда бітеді. Сонда үш, төрт, бесті көрсетеді. Осыр, оғасыр ма? Адан бұға дейін жүгіреді да көрсетеді отырады, қазір санды. Аржан? Бес прикол, ұқтың ба? Жо, мен көрсетіп отырым, типа былай істейді деп, байде абы болып тұр. Осы сұрап отырсың ба? А, мынау ма? Өйткені біз адам бастаймыз мысалы. Үшті еңгізе ме? Үштен бастап жүгіру керек біз. Есеп анда ғой мысалы. Үшпен бес еңгізсе, үш, төрт, бес деп көрсету керек бізге. Сол үшін, ол мысалы, ағаны еңгізеді, сол адам бастаймыз. Үш еңгізсе, үштен бастаймыз да, бұға дейін жүгіреміз да, қаржы санды көрсетіп отырамыз деген сөз. Бірден бастасаң, нефтен болады. Ол үш пен бес еңгізеді, а сен бірден бастап көрсетіп отырсың, е? Бір, екі деп ше, е? Есеп солай берілген. Адам бұға дейін ғана сандарды көрсету керек. Бірден бастап керек жоқ. Сол үшін адам бастады. Дұрыс па? Бәрі құтыма? Әлібеге, әлібеге. Осы жерде тұмарға келді ме? Тұмарға. Тұмарға как положено қиын есеп берейік. Тура осы, только мына шарт жоқ. Обязательно біріншісі сан кішкентай болмау керек. Мына жерде мен бүйтіп едім ғой, а кіші болсын бұдан деп айттым. Бірінші кіші сан енгіздік, потом үлкен сан енгіздік. Қазір 3 пен 5 енгіз, или 5 потом 3 енгіз, сөрін 3-тен 5-ке дейін көрсету керек. Хоть былай қарыш тұмар. 3 пен 5 енгіз, немесе 5 пен 3 енгіз, бірінші 5 потом 3, или 3 потом 5. Без разницы, ол 3-тен 5-ке дейін көрсету керек былай. Осы ма, кішіден үлкенге дейін көрсету керек. Красавчик, осыны ұмытпайтын адамдар бар екен. Жо, тұмар өз айтсын. Модуль бізге қай кезде керек, қашан біз қайда минус жасап жатқан кезде керек, е? Мына жерде біз минус жасап жатқан жоқпыз осы кезде. Біз единственное білмейміз, а кішкентай ма, б кішкентай ма білмейміз. А біз кішкентайдан бастау керекпіз, е? Вот в чем проблема. Вот хотелось решить, вот решай теперь. Пока она думает, столовый тамақ дәмді ма, нәрсе асты. Даладан же кіретін, жек көріндер ма? Қармақшып кет. Басқа не әңгіме жігіттер айта беріңдер. Тайын шақсы не бейсіндер, е? Футбол да мені мені? Чуть-чуть шым шық кет, атығы не. Ау? Я, ифпен болады. Ифтан бастайық па? Без проблем. Қалай айтасыз, солай істейміз. Жоқ, ифтен бастайық, е? Давай, ифтен бастайық.
Ашай ма бүйтіп? Ашы, на сәке ашы сайын, потом? Естейін деп? Былай ма? Ор? А зачем вот это проверять? И так А или К или Ком было? Или Брди даже спойлю еще. Итак, ну, по-любому труба ладно все, да? Или, или кши, или кон, или тень деген, по-любому другого же не дано. Мен согласен на ганкам, тумар. На уга на босн. То есть, на уга на босн. На уга на босн. Подсказка сам. А, бугун мне он сидит. Он, да? Вообще, он никого говорит. А, болно? Аттар на тюрек деп ойлайсың. Аттар кім еді? Жоқ та адамдар. Осы дұрыс. Б кіші болса, біз уже точно білеміз. Мына ифтің ішінде Б кіші екен. For. Тихо, өз айтып. Қайдан бастаймыз? А-дан или Б-дан? Өз айтып. Сен ана. Б-дан Б кіші екен деп ойынды. Ай кішіні өсетейін. Ой, ой, ой. Сеут тебе сейчас слайна дай. Скобка же звёхой, не? Брах нарзя хочешь, да, сеут, не? Сеут не дим? То есть, бэк шкентай болса, біз уверенно бэдан ага дим жүгірем. Дұрыс па, көріп түсіндер, ой? А теперь наоборот болса, қайда жазамыз? А кіші болса ж. Тағы еш жазамыз ба? Отдельно? Или ялыс дей саламыз ба? Мына ифтің else болады ғой. Дұрыс па? Else тура осы, бірақ тұмар. Мә, тұмар жыртты. Ұқындар ма, народ? Зверь тұмар. Төрт пен сегіз десек дұрыс. И наоборот жасақ, мысалы, сегіз бен үш десек, например. Түкс дейді. Өйткен сен 5-тен 5 кейдің қалай жүгіресің деген секілді. А, 5 ақ қана көрседік. Дұрыс қой, 5 бол. Жүгіт бол. Так. Тұмар фотоға түсіресің бе? Сен тұр мен сен фотоға түсірейін. Мен шығаған есет деп. Дейтіп мен. До этого есептеп түсірмеді, ғаланы өз шығаған есеп түсір ол. Так, мөлдірге жақынап келатырмыз ба? Мөлдірге дейін бір аружан бар, так что мұна есеп аружан. Как раз есеп прям четко тұрып то, сендері бөйтіп. Бір сан енгізем, мысалы 10 енгізем, 0-ден 10-ға дейін сандарды көрсету керек бұрыс. Сен енгізген санға дейінгі сандарды көрсету керек 0-ден бастып. 20 енгізсең 0-ден 20-ға дейін сандарды көрсету керек. Ал айтты. Бір сан енгізем, сол санға дейін көрсету керек сандарды 0-ден бастап. Асықпа, асық, өз айтсын. Пока, сөйлесі тұрайық. Футбол қайзымен дейсін дәрді. А? Мен енді әңгімелесі отырғанда ойланбайсын дәрді ма, нет? Или саған қарау отыру керек ма ойланған дәрді? А, все. Тихо, ой, мой бөліп кетеді ойы. Қорқай тұрды дейді. Көбі там астында мина тұрды қазір. Нету айтық қойады. Байқа. У тебя один шанс сеу. Айтшы. Йома, зер. Уф, ең қиынды бітті. Міне есеп. Мысалы, жет еңгізсе, 0-ден 7-ге дейін көрсетем. Сен айта бер, мен жаза берем дұрыстап. Қарай, шарт жазу керек. 0-ден енгізген санға дейін жүгіру керек. Тут 20 жоқ мысалы. 7 енгізсе, 7-ге дейін жүгіру керек.
20 енгізсе ғана 20-ға дейін жүгіреді. 100 енгізсе 100-ге дейін жүгіреді, понимаешь? Ағаны енгізеді, соғанға дейін жүгіреді. Ама, йоу, мен қазы барып праздник жасайым. Қасын, ақыда дейін. Сен тұрш отырындырш? Тұрш отырындыр. Все, народ, бүгін гуляйм. Самой счет. Дұрыс қой, нөлден бастадын, аға дейін жүгірдің, включительно, и аяларын бәрін көрсетіп отырсың. И че, минимум 50 аласың бұйырса, рубежкіні. Ана, оңай есептер болады, жартысы білмен. Хорошо? Жоқ, давай, средний тұржа жұрт. Мысалы, 7 десем, нөлден 7 дейін көрсетіп, поняла? Обязательно нөлден бастайды, бірақ аға дейін жүгіреді, включительно, и бәрін көрсетіп жат. Звери. Так, енді Айгерім келді ма? Айгерім мұқты ғой, Айгерім. Деп па? Так. Нады есеп, Айгерім. Бірден 120-122-ге дейін бүкіл символ тере аски код деп жазу керек, мысал. Бір. Бір дейсінде, и оның символын жазу керек. Бірін символын не помню, там, кажется, смайлик, да? Нәрде бір смайлик тұрады. Екі дейді та, екінің символын көрсетеді, тоже бір смайлик тұрады, білмей, өтір жазып отырмын. Сөйт-сөйт келеді та, бір кезде 65 дейді, тере А дейді. То есть, аски кодын жазады, тере символын жазады. И сөйтіп, бірден 122-ін жазып сау керек. Дұрыс па? 66 Б деп. Ұқтың ба? Сынатқан жазым ба? Балдың, тыңдап алдың ғой, әттірін. Кім жасайды? Жасамайсың ба? Чар мен жасау керек. Видеоны қарадың ба қайтадан? Қарамадым. Дұрыс қарамадым. Бүйтіп қарадым. Неге айтады түсінбедің? Оны бүйтіп қарау керек. Вот, керек емес жерлері қаз керек болып қалды. Мөлдір. Вообще түк енгізбеймін. Бірден 122-ге дейін бәрін көрсетіп жатыр. Мен түгін енгізбеймін. А, өзі нақты бар. Өзі көрсету керек. Единственный, мен кнопканы басу керек, запуск деген. Өзі көрсету керек. Айта бер. Ойды бөлмендер. Қаз, маған дұрыс айтып тұрады. Бірінші аски код тире и символ. Аски код тире символ. Аски код тире символ. Қалай? Чар. Осылай ма? Помните, осылай істедік? Любой санның алдына чар жазсаң, сол сан аски кодын алады да, соны символына шығарады. Помните? И ендалды, не? Көрейік. Қызық қой, қандай символдар насып көп, қандай сенелер бар үшін болды. Дұрыс па, 120-е қызыппен бітеді? Адам басталады, 97 көрінді, бөмішті? Смайлықтар басталады, е. Міне, 65 ликон адам басталады. Цифралар бар, 0-ді 48-ден басталады, бөмішті, 57-ге дейін. Мынау правил 32. Мынау Enter пайды. Enter көрсетем деп түсіп қалды, не жайны. И міне. Жұмысқа дейінгі программист, жұмыстан кейінгі программист, шашаған. А? Екеді күліп тұр, я. Андай, но... Қағазы программист боламын деп келесің программист, но... Мен сабағымдан шыққан цикл түсінген программисті. Дұрыс па? Ол жерден, кстати, қарабауға ғой, қандай символдар тағы бар, мысалы. Неше түр символдар бар екен. Даже андай символдар бар екен, не үшін керек ол, керек емес. Класс оқылдегісі. Ааа, фото түсірейін деп жатсың ба? А, кодты ма? Так, енді чуть-чуть қиындау. Бізде 40 қаншада бітеді? 15-те біте ма? 15-те біте. Үлгереміз. Мынаны шығардық. Давайте мынаны шығарайық, мына оңай, потом 1-2 қиын шығарайық. Болды сонымен. Қиын емес средний. Мынаны есеп. 1 килограммның, 1 килограмм картошканың деп па, ладно. 1 килограмм конфетаның бағасын енгізесің. Ол баға дабыл болып енгізілу керек. Мысалы, 1,5 дейсің. 1 килограммның
бір килограмм кәмпиттің бағасы бір жарым доллар дейді, например. Но баға, окей? Окей, бір килограмм. Оп-оңай есеп. Салмақты енгізбейсіңдер, сен чисто бағаны ғана енгізесің. Бір килограммның бағасын ғана енгізесің. Сонда ол есептеп беру. Немен есептейді? Ойды бөлмендер. Один-один. Сендерге жай прикол, мыналарға шын кетті. Ойды бөлмендер. Былай қой, бір килограмм бір жарым тұрады деп көрсету керек. Бір жарым теңге тұрады, или там доллар тұрады деген секілді. Екі килограмм үш доллар тұрады. Үш килограмм төрт жарым тұрады деп ше осылай. Тупо осылай көрсетіп шығу керек, фигня ғой. Төрт килограмм алты доллар тұрады. И осылай он килограммға дейін көрсетіп шығу керек. Бір килограммнан бастап он килограмм көрсетіп шығу. Айгерім жазасың ба, істей аласың ба? А? Істей көрейік. Бағаны ғана енгіземіз, дабыл сан, е, баға. Саған басын шығарып берейін. Ой, елки. Қанша? Бағаға тең ба? Ифтем ол бағаға тең. Былай бастайды қара. Былай бастайды да, соң бәрін көрсетіп шығады ғой, дұрррр дейді, аяғында 10 деп көрсету керек. 10 килограмм 15 доллар тұрады, осылай көрсету, осылай бітіру керек. Бірден 10-ға дейін бүкіл бағаларын көрсетіп шығу керек. Бірден 10-ға дейін. Өз айтсын, мөлдір. Ты сейчас ей помогаешь, на рубежке ты не сможешь ей помочь. Өз айтсын. Ай тең бір, от молодец. Кіші немесе де 10-ға, ай плюс плюс. Былай, я, бірінші, қанша килограмм, потом тире, қанша доллар. Қанша килограмм қалай болады? Ну, мысал. Ашық қойын. Былай, я. Бір, екі, үш, төрт деп, оңға дейін бару керек мына жағы, я, оң жағы, сол жағы. Қалай жазамыз оны? Ток айгерім. Біз айды как раз сол үшін істеген жоқпыз ба? Дұрыс па? Ай бізде бірден оңға дейін жүгіреді ғой, просто көрсетіп шығамыз. Енді нан тек қана өзін айтайын да. Тире. Енді каждый килограмм бағасы. Баға десек ол тек қана бір килограмм бағасы. Оны не істеу керек? Тек қана айгерім айтады. Тұжудыңдаршы. Неужели так сложно тихо сидеть? Бүйтіп отырып алдыңдаршы біз. Бүйтіп. А? Подсказка. Мынау бізде килограмм, мынау бізде қанша килограмм екенін айтып тұр. Мынау соның бағасы. А бар ғой, ағай, айтсын, зачем екі көбейтесің? Ай, так өзі өседі, оған тиіспей қой. Мынау килограмм, мынау баға. Аржан білесің бе? Айтшы. А? Жоқ. Килограммды народ не істейміз? Бағаға көбейтеміз болды. Мысалы, 5 килограмм десе, 5-ті бір бағаға көбейту керек, 1 килограмм бағасына 5-ті көбейту керек, сонда 5 килограмм бағасы шығады. Дұрыс па, айгерім? Соны түсіндіре алмадың ба? Осы айтқың келді ме? Я мынау қиын түсіндіру. Это вам не высший мат деп па? Мысалы, бағасы 1-5 десем, бәрін көрсетіп шығады, е? Айгерім, молодец, түсіндіре алмадың дейді. Молодец. 1-1 десем. Дұрыс па? Килограмм 1-1 тұрса. И мына жерге еще доллар қосып қойсаңдар болады бүйтіп. Әдемі шығады өзінше. Бізде там, или там скажем, 2-2 десек, доллармен шығады. Вот. Енді, давайте чуть-чуть этот среднийлар шығарайық.
Нанда есеп. А мен Б енгізем. А Б-дан кіші болсын қазір пока. А Б-дан кіші болсын тоже. Мына жерде бірақ көрсету емес. А-дан Б-ға сандарды көрсету емес жаңа сәк. А-дан Б-ға дейінгі сандардың қосындысын табу керек. Мысалы 5 дейм да и 8 десем. Сендер 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 табу керексіңдер да. Қанша болады? 26 болады. Сонда 26 деп қандай көрсету керек. То есть қай санды көрсету керек емес былай. Тек қана бір сан көрсету керек, ответін көрсету керек. Құтыр ма? Қалай жасаймыз ойланайық? Қалай? Мына жерде давайте ойланады қалай жасаймыз. Тағы бір айнымалы керек бола ма? Қандай аты қалай болады? Типа не үшін керек болады ол? Сумаға керек болады. Дұрыс. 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 Мысалы А, Б болады бізде. А, Б бар, иә? А бар 5 дейік, Б бар дейік, міне. И сам деген болсын, иә, сам деген болсын. Окей. Потом? 10. 0 деп алайық, красавчик. Бірден көрді ғой мен мына жерде. Қалай? Көрдің ба? Қай жерден? А, Java-да да осындай болды ма? Ой, тема онда шарт жасау керексің, дұрыс. Сен онда отыра тұр, мыналар ойлансын біраз. Чуть-чуть адам ойлану керек. Мыйлар біраз бүйтіп. Бүйтіп қасып тұр ғой мыналар бүйтіп. Хотя пальчиктар бүйтіп, мыйдың пальчигі бүйтіп қозғала береді бүйтіп. Сендерге күшті басы қасып беріп қояды. А бар, Б бар и сам бар. Самға не істейміз? Самға бүйтеміз, е? Сам деген бір мөшек болады, мөшек. Ана 5-тен 8-ден, 5-ті алдыңдар да мөшекке сап қойдыңдар. Ішінде 5 жатыр. Ай плюс плюс, ай 6 болды ғой. 6-ны салып қалсаң, ішінде ол 11 жатыр. Бұрындағы 5 болды, үстіне 6 қосыңдар, 11 болып қалды. Дұрыс па, мөшек как сумма. Сонда ай плюс плюс 7 болды, 7-ті салып қойдыңдар, 18 болып қойды. Есейді қоса берсін. Жаза берейік па, ақында? Может, что получится. Ну, раньше это вот там запарился. Б и сам ди, сам тень 0 деп не үшін жазамыз. Сон 0 дің үстіне қосамыз, е? 0 болып тұрады, 0-ге 5 та қосамыз. 0 плюс 5, 5 болып қалады. Сонда бастапқы 0 керек, ол нам не мешает. Ол сол дұрыс. Форға деймін, нан жазай. Фор. Услай ма бұға включительно, е? Тихо, сен айтпа, сен бірмен көріп ұсын. Шарасы ма, әйгерім? Нәзерге енді біз сияут жазбаймыз, е? Бізге задача көрсету емес, қайталап бәрін көрсету емес. Бізге нәзерге на фордың ішінде біз өшекке салып тау керекпіз бәрін, сумаға лақтап тау керекпіз, е? Сүтіне қосып-қосып, суманы бейті өсіріп ау керекпіз. И суманы циклдан шыққаннан кейін бір көрсетіп салу керекпіз. Сам плюс тень ай, да, или сам тень сам плюс ай. Курик стезит сундрим. Стемисит сундрим. Мысал, бірден 5-ке сумма қанша? 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5. 15. Мә. Онан 20-ға дейін. Жоқ, мен білем, 165. 100-ден 200-ге дейін. Жанағы, е? Мұн? Жоқ, басын жоқ.
Короче, 5-тен 8-ге дейін көрейік. Дұрыс па, жаңа, иә? 5. Істейді екен. Қалай істейді көрейік. Мына капец важный нәрсе. Көп нәрсе осылай шығаратын боламыз бұл үшін. Накопительный не, да, бір суммаға бетіп, капец етіп отыр, да? Он надо уметь. Мысалы, былай болып тұр бізде. Тур осы пример болсын. Тур осы пример болсын. Сіз 5 пен 8-деңіздік сумма 0 болып тұр. Бастады. Ай адам басталады. Ай бізде значит адам басталады. 5 дұрыс па? 5 пен 8-деңіздік 5-тен басталады ай. 5 8-ден кіші, так что кіреміз, е, циклдың ішіне кіреміз. Мынаны мен всегда бүйтіп айтамын, народ. Всегда бүйтіп айтамын. Равноның оң жақтары саны ретінде қарайсыңдар. Равноның оң жағына как сан қарайсыңдар, сан ретінде. Мына жағына как айнымалы ретінде қарайсыңдар. Дұрыс па? Мына екеуі тупа сан па еді. Мынау не деп тұр? Мынау суманың бұрынғы мәніне айды қосамыз да үстінен. Суманың старый мәнін аламыз да, мешоктан ана старый бесті аламыз да, типа. Үстіне 6 қосамыз да, қайтадан сумаға қоямыз деген секілді. Понимаете? Сверху қосамыз деген сөз. Сверху, үстінен қосамыз. Сонда басында бірақ сумма 0 болып тұр мысалы. 0 плюс ай бізде 5. 0 плюс 5, 5 болады. Қайтадан жазамыз обратно. Сумма. Дұрыс па? Сумма бізде болып кетті. 5 болды. Ай плюс плюс болады. Ай 6 болады, е, мынау цикл ары қарай жұмыс істейді. Мынаны істеп болғаннан кейін цикл жұмыс істейді. Ай плюс плюс. Ай 6 болды. 6 8-ден кіші. Қайтадан кіреміз де қайтадан істейміз. Сумма тең сумма, который бізде қазір уже 5 дұрыс па? 5 плюс ай бізде уже 6. Бұрынғы сумманың 5-іне бұрында сумма 5 болып тұрды. Үстінен 6 қосып отырмыз. 11-ді қайтадан жазамыз сумма. Дұрыс па? Сумма 11. Ай плюс плюс. Сумма тең сумма плюс ай. Дұрыс па? 18 обратно суммаға. 18 деп қойсаң, мына жерге 18. Ай плюс плюс 8 болды. 8 8-ден кіші немесе тең, дұрыс? 18 плюс 8 26 обратно суммаға жазамыз. 26. Соны ай плюс плюс 9 болады. 9-ына да 8-ден кіші емес. False шығып кетеді. И сумманы көрсетеміз, цикл біткенде 26. Ма? Yes. Оқсас есеп. Мынаны шығарттық деп айтайын. Суммаға бәрін жинаймыз. Өзің оқасыңдар ғой, короче, видеода бар. Оқсас есеп былай мысалы. Екі сан болады, біреуі дабл болады. Мына А деген дабл болсын, и Б деген болады. Или эндик ладно. Мынау интеджер сан, мынау дабл сан. Мысалы, 2.5 деп енгізейін даблға. Тоже на екеуін өзім енгіземін, А мен енді. Клавиатурын енгіземін. 2.5 деймін, Н-ға мысалы 3 десем. А мен Н-нің көбейтінісін табу керек, бірақ мына знакты қолданбау керек. Звездочканы, умножениені қолданбай. Екеуінің көбейтіндісін табу керек. Сонда 7.5 шығу керек, е? Екеуінің көбейтіндісін, бірақ умножение знагын қолданбай. Потому что умножение знагты қолдануға болса, если можно было, біз цикл сышары салушы едік, е? А бі көбейту бі, бі сияуты салушы едік, а көбейту әнді. А қазір қалай істейміз без умножение? Е, аны, ән рет, бір жеге жинап отырамыз, е? 2.5 үстінен тағы 2.5, үстінен тағы 2.5 деп айтып. Энерет, е? Энерет. Кім шығарады? Сен шығаршы? Айма. Де. Алибек. Құтыма есепті? Дабл адик, инт эндиге. Кішіне немесе тең? Энерет деген осылай жазылады, е? Абай
Давайте, жігіттер төртеулерін бірге. Давайте, ол дабыл болма, инт болама? Ответ наш 7.5 шығады, бірақ ол инт болады, е? Ответ 7.5 шығы мүмкін ғой. Бірақ инт болады береді сума. А, вот он. Бәсе. Тең нөл е, тоже, например. 0.0 дезіндер болады, без разницы, короче. Содан кейін. Жаңа секілді ма? Көбейтіп қолдануға болмайды. А, дей салақ. Болды ма? Сумма шығарамыз. Көрейік. 2.5-ды 3 рет дейме. 5 дейді. Ну, хотя бы санап тұр деп. Хотя бы нәрсе санап тұр. Чего-то не то. Уж бүл тұрсын ма, не то кем? Тұмар бүл тұрсын ма? Жігіттер. Жігіттер. Футболист, теннисист, жігіттер. Хотя бір программист болса ғой деп. Ну? Сен ұқпайтысың ба, в чем проблема? Мұнда Анна тұршы сондық еді, Анна басқа нәрсе басында. Қай жерге, мына жерге? На жерге? Подсказываю. Бізде сумма 0 ғой басында. Мана санды суммаға осынша рет лақтыру керек үстінен қосып. Қосу керек. 2.5-ды суммаға қоясын, сумма 2.5. Бір рет қойдың, е? Тағы 2.5 қойдың, сумма 5 болып қалды. Үшінші рет қойдың, сумма 7.5 болды. Қай жерге? Ай дейміз ба? Жоқ, мына жерде аны қосып отқандарын дұрыс суммаға аны қосып отырсыңдар. Бірақ мына аны N рет қосу керек. N рет. Тұмар құтын ба? Тұмар айтшы? Көбейту болмайды. Тұмар айтшы, үшін проблема. Бір қан ашып көп тұр. Ой, красавчик, мөлдір. Сегодня твой день. N рет деген бірден N-ға дейін ғой, причем тут A-дан N-ға дейін. N рет. N рет A-ны сумма лақтыра береміз. Дұрыс па? Дұрыс па? Эх, мөлдірсіздер. А? Жоқ, білмеймін. Үш десем, 7.5. Ал түсіндірейін. Так. Ебай. Алып сап. Сезон 4-тің бір минусы мына жерде не қысқа екен кабель. Жоқ, ана жерден бірін тартып алдым, бақылым. Қазір. Не дегенімсе? Тұрсы отырындар. Не пук көтедіп, қырандар. Например, біздің пример. Біз А-ға не еңгіздік? 2.5. Н-ға еңгіздік? 3-е, например. Сума бізде? Нөр. Басынан өлі қой бізде сумма. Дұрыс па мына жерде? Вот здесь. Дұрыс па? Айды бастадық. Ай тең бір болды, е? Ай бізде N рет жұмыс істейтін көрсетем. Мысалы, үш еңгіздің ба? Мына цикл үш ақ рет істейді. Дұрыс па? Ай тең бір болды. Бір үштен кіші. Тұру, кіреміз. Дұрыс па? Бір үштен кіші. Кіреміз. Сумма тең сумма. Қасып бізде сумма 0 плюс 2.5. Сонда бірінші 2.5-ма суммаға кірді. Дұрыс па? Дұрыс па? Сумма 2.5 болды. Жазып қойық. Сумма 2.5. До конца жеттік циклдың қайттан i плюс плюс i стал 2 болды.
екінші рет циклды біз жасайық деп отырмыз. Екі үштен кіші кіреміз. Сумма тең. Сумма уже бұрынғы уже екі жарым. Үстінен плюс а дейміз, ол да екі жарым. Бес болды сумма, дұрыс па? Сумма уже бес болды. Ай плюс плюс үш болды. Үш үштен кіші немесе тең тұру. На үштен. Дұрыс па? Кіреміз последний раз кіріватырмыз, уже үшінші рет жасадымыз. Сумма тең сумма плюс а. Сумма жеті жарым бол. Понятно? То есть екі жарымды n рет сумма лақтыра береміз, лақтыра береміз. А? Я осылай шығарамыз. Түсіндірме бәрлерім? В общем, осы, қазкөлік тағы бір бар ма? Бәрін осымен түсіндіріп бітіргенбіз бағана. Так. Мынаны неттік. Енді мынау қиынырақ есеп, байде нашар көріп болады. Мына жерде степень нету керек. Оны қазір бастап көрейік, бірақ үлгермесек еще шығарамыз. Өйткені шүкімен шығармадық специально. Мысалы, екеуді не қоя? Екеуді... Я, екеуді не бола берсін, я. Екі сан бар, а бар, и н бар дейік, тоже мына пример. Аға бір сан енгіземіз, нға бір сан енгіземіз. Мысалы, там 4 дейік. А в степени н табу керек. А н дәрежесін табу керек. Бірақ тоже шықандай функция қолданбай. Ана симазда функциялар бар, степени, олар қолданбай. Тек қана циклмен. Я көбейту қолдан болады. Қалай шығарасындар мынаны? N рет, я, үшті бір жерге көбейтіп отырасыңдар, е? Шығарып көресіңдер ме? Бірақ, осын степ болғаннан кейін. Если дәреже минус болса, терісіне шығу керек. Қанша болады? Үш төртінші степен қанша болады? 1,81 болу керек, е? Сонда 0,1 нәрсе болу керек. Енді кім жазды өздері? Солар біледі. Е? Әлібек. Спалился, да? Жучек. Степ көресіңдер ме, әлі келесі сабақ қалдырайық ба? Давайте. Мен жазам, сендер айт. Бастап көрейік хотя бы. Үшінші керек па? Ол бөлшек сан болу мүмкін ғой жаңа, бір бөлінген 81, оны да болу ғойық. Сам дейік па, нефтем ба, сам деген сумма болып көтеді. Енді қалтыр, любой ат берегі ғойды, просто сам деген сендер сумма деп ойлап отырасыңдар ма деген ғой. Резалт дейік, резалт. Оған бір әсе береміз ғой жаңа, суммаған өлі береді нәжігі. N рет, я тоже? А, біз, кстати, енгізікті бірінсе. А в степени N деп, е? Result 10 Res is equal to Олан ағы, е? Нанаш қойын ба, қайсынаш қойын, елі біз рейт. Бұға дөліп бірінсі шығарсыз? Осын шығар? Білмеймін жоқ. Оңай жоқ мешат. Ой, красавчиксың ғой сен бір жүрген. Қайда ол жерде? Мынау ма? Өйткені көбейтіп отырамыз ғой қазір. Осылай ма?
Сым. Егер бір дедік, үйткен наған қаз көбейті отырамыз ғой. Е? Сума болғанда нөлді баламыз, үйткен қосамыз ұжы. Амнажи көбейтеміз. Бір десек түк өзгертпейді, па сөте. Дұрыс па? Ес, ес? Көрек шыларына, шығамын шықпаймын, потом айтамыз. Имнадан кейін, сияут. Рес, е? Көрек. Мысалы, бұрынғы септен қоқпаған. Мысалы, 3 жанағы степени 3 десек. Не, ничего себе, давайте көрек. 2 в степени 4. Терсман пока стемит сразу. Терсман пока стемит. Нанан өз степ тұр, нанан оғылайық бірінші. 5 степени 3 десек. Мә, Алибек. Считается вообще? Қалай жұмыс степ тұр, давайте көрек. Мысалы, принскрин жасайын. Бұлай түсіндірген жақсы, е? Визуально, е? Дабы ресіп бір болып тұр. Короче, рес бізде бір болып тұр. Рес бізде бір болып тұр. Сегда нөл ғып бересіндер, если сендер қазы қосып отырсаңдар, көбейті отырсаң, басында бір деп бересіндер. Еткен бірге көбейткенден түк өзгірмейді. Тоштамы нөлдің үстіне қоса берген түк өзгірмейді. Но зат ашып болмайды. Рес тең бір дейсін. Мысалы, а дейк, например, мен енгізгенім, а мысалы, 3 дейк, н мысалы, там, тоже 3 дейк, или там, 4 дейк. Например, е? 3 степени 4 дейк. Басладық, ай тең бір болады, бір 4 тең кіші кірдік. Рез тең рез, көбетілген а дейк, 3-ке көбетеміз. Дұрыс па? И 3-ті қайттан резға жасып қоймыз, дұрыс па? Рез бізде 3 болады. Ай плюс плюс, ай жаңа бір болды, 2 оқ кетті уже. Жаңа бірден басадық қой, бір болды, енді 2 оқ кетті. Ай плюс плюс 2 болды. 2 4-тен кішті, кіші қайттан кірдік. Рез тең рез, көбейтілген а. 9 болды, рез. Рез 9 болды. Ай плюс плюс. 3 4-тен кіші, мына 4-тен қайттан кіреміз. Рез тең рез, көбейтілген 3. Көбейтілген а, иә, 3. Қанша болды? 27 болды. Дұрыс па? Ай плюс плюс, ай 4 болды. 4-4-тен кіші немесе тең, уже 4-ші рет жасап жатыр. Н рет дедік қой, біз 4-ші последний раз. Рез тең рез, көбейтілген а. Қанша болды? 80 болды. Все, цикл бітті. Ай 5 болды, 5-4-тен кіші емес. Цикл бітті, рез 81 болып қалды. Дұрыс па? Енді ана жер неге шықпай тұр? Минус енгізсек. Мына жер минус 4 енгізсек, мына жерге. Степенға минус 4. Мұны бірден бастап, минус 4-қа дейін барып тұрда нефте мұны жері. Ай кіші че минус 4 деген фолс беріп тұр сразу. Дұрыс па? Бір минус 4-тен кіші емес, сразу фолс цикл ваше істемей тұр. Цикл ваше істемей тұр, соны рез өзі бір болып тұрған көрсе салады. Ойлана қалай істейік. Назер даже минус 4 болса да, бірақ нау 4 рет істеу керек. Даже n минус болса да, ол 4 рет істеу керек. Минус 4 рет емес. Абсолют қолданамыз. Но первый де абсолют қолданамыз, помните? Даже минус 4 еңгізсең де, ол 4 рет істеп береді саған. 81 қып береді. Мына жерге симаз керек. Абсолют симаз да ғой. Все. 2, 3 степени минус 4 десең, тағы да қазір қараңдар. 81 қып істеп береді. 2 в степени 4 десең, мысалы 16. 2 в степени минус 4 десең да, тоже 16 қып береді. Но бізге минус болса, ана сан, ананы қалай істейміз оны? Бізде и так дабыл ғой рез. Ал ойландыр қалай істейміз. Енді бізде минус болып тұрса, былай көрсету керек, плюс болып тұрса, былай көрсету керек. Дұрыс па? Мен ала берейін, сен рөліне беріңдер. Қарды ма шаты. Давайте, у вас 2 минут тен.
Не отвлекает от ума, я на мой. N мы с минус полса благо штемс, плюс полса благо штемс. Сколько раз можно это говорить, да? Вообще. Элстах отчах сыгрызен. Можно одно? Давай, их текла, давайте. Если N минус сам полса, а? Қалай көрсетеміз сия отқып? Бір бөлінге результат. Айлс? Айлс болса? Просто результат па? Осылай ма? Көрек ті? Плюс болса, просто резіне өзің көрсетеді, 16-ны. А минус сан болса, сол 16-ны алатта, бір бөлінге 16-ы қып көрсетеді. Дұрыс? Например, когда x вот минус 5, чтобы точно проверить. Минус 5, кайсы x вот. Ека в степени минус 3 тебе. Бірді 8-ге бөлсе қанша болады? 0,125 болады. Красавчик. Құтыныр ма? Бізге теперь ана математика нелерді керек емес асуы. Бірақ ана абсолют керек болып қолымыз керек болып. Чтобы минус болса да, n рет істеу үшін абсолют керек болып. А потом мен де тек серіп минус болса, а наоборот көрсет, плюс болса бұлай көрсет. Кешке, түстен кейін ба, кешке мақтырам бәрін еге.